Қолды бұрып алмау керек, бүйтіп айналдырып алмау керек. Абайлаңдар. Ол былай күшке салып, мынау ше? Күшке салып отыр. Қарасам ба? Мынау сендер әлі қол қызбаған қазір. Парт етіп сынып та кетуі мүмкін. Иә, жай, абайлаңдар. Жігіттер, Қолыңнан айырылайын демесең, тастап алып Иә, иә, жай. сен қол Әкімшілік жауап ойнамалы ғой, бермейді. білесің ба? Давай. Дегенде рейн гоу деген кезде ұрасыңдар. Давай, шаттық. Не, жоқ. Бірінші ше. Қазақстан көріп отыр, шаттық. Босанды қолды өлді де үйге Е, Нұрбол, Нұрбол. Е, 5000 теңге әкеле. Кетесің ба? Сен той келесің. Той келе. Мына бар ғой, мына мына салмағы ғой. Мура кеш. Ма, түсіріңдер онда. Түсіріңдер онда. Адам сияқты демей жатыр ғой маған. Бұл қару ғой. Сөйлей бермей бастасақ. Болмайды оның. Рас. Болды, Мейрам, бастақшы болды. Ол әдемі. Әдемі. Меньшинство давайте. Тоқтай, анау кесіп тастап тұр ғой. Кесіп ұстап алды, иә. Кесіп ұстап алды. Бір, екі, го! Салмағы сәйкес келмейді ғой маған. Салмаққа несің бар? Бірінші Жеңілгендер жеңіл шыға салмақтан береді ғой. жоғары қарай Е, Мора, мектепте де сондай болады. Өзі сол ағайсың сен. Спорласпаңдар. Жеңіл салмақ. Аяқ жағында. Астына, астын сап бересің. Көп қой тұрады сен. Ондай жарамайды. Мен Мейрам. шешегім астына тимей деп алдым ғой. Жоқ, жібер, Мейрам, шамал жібер. Шамал. Өздері ыңғайландырып алсын да. Ол кесіп ұстап отыр ғой. Бір, екі, үш. Мұра, түке ұсташы. Әдемі, жоқ, әдемі. Бірінші ұстап алайық, бірінші ұстап алайық. Ол ұстап Е, өздері ұстасыншы. Рейн, го! Дана күйеуің жаман ғой. Е, ол мектепте сондай еді ғой. Отвечающий Отырар ауданының. Кім ұрады? Бірінші ашыңдар, екеуіңді ашыңдар, аш. Мен қолым жетпей қалды ма? Ринат неғып отырсың? Ринат жай жатсың. Рейн, го! Кел! Ана Ұялмайсыңдар ма? Бірінші Е, шаршады ғой, демалу керек қой. Демалып, ана демалдырмайды. Шардараң баласы. Демалдырады, ауысып ауысып істейді ғой. Е, Жазыбек несправедливо отыр. Рейн, го! Садись, хочешь? Шаршап қалды ғой бұл. Әбден шаршап, шаршап келеді апама. Мейрам, сенікі мен балам отырсыншы деген. Қайырмасы. Ya бұл қолын кесіп тастап. Е, не істеймін? Мейрам, сен кесіп тастап тұрсың. Тоқта. Мынаны қараса, мына ашылып кетті ол. Бәрібір анаған қойшы. Е, мынаның қолы ұзын ғой. Мынаның қолы. Білегі ұзын бұның. Мейрам, жоқ, Мейрам бөлсеміз ба? Мура, я топ қалмасын. Қайырмашы. Саусағымыз не болма бүйтіп айналдырып. Мұра. Аш, аш, алақанды аш, Мура аш. Міне, Мейрам, ұят болады саудаласқан, шаршады ғой. бөлсеміз ғой. Ya қолын тартсайсың. Не істейсің? Не болды? Болды ма? Тоқта, тоқта. Бір, екі, үш.